Пенсия алғанда ішіндегі бірдеңе. Сәлем, достар, Готово. Менде жұмысым болмады. Жасым. Өз пенсиясынан ала берсін. Ала берсін. Мен 50 мыңды саған şimdi бермеймін. Жоқ, нақты ойын білейік. 50 мыңды жұмысым болмады. Сонда екеуің не киім, Одан тамақ түсірмей алмай, білейік. 200 мыңды неменеге құртып отырасыздар деймін да. Сонда өзің ойнай бер, иә, мен қазір осыдан кейін өзім өзім. 50 мың мында тұр ғой. Келесі 50 мыңды неден, карточкадан алмаңыз. Алмай. Алмай. Иә. Айт. Жоқ, ол ақшада менде дедім ғой. Менде дедім. Карточканы сатсаң. Мен бермеймін demiş. Сөйтіп қоймасаң болмайды. Бір күні келіп сенен 10 мың бар еш. 20 мың бар еш дейді. Айттым, ол ақшаны ешкімге бермеймін. Ол менің ақшам. Ананікін төлеймін, болды дедім. Бір 20 мың қалтамда түседі дедім, ұстаймын. Керек өзім. Тіпті керек десең, оның да 10 мыңын саған беремін дедім. Болды. Маған 10 мың да жетті. Ойбай, өзінің пенсиясына тамақ алмағаны Йо, немене алмаған? базарда ғой тогда. Тамақ алдым, мені қарсы қой. Қойшы айтып. Айта берме. Бізде енді ақырындап Айтып, енді денсаулық болсын, балалар аман болсын. Болды. Иә, Досанның соткасына құтылдық. Көмір Көрдің алдым. ба? Иә. Енді көмір алдық. Енді осы жолы дұрыс нете алмай қалдым ақша. Енді тек ана 100 мың жұмыс тарта береді дейші. 100 миллион. Миллион тартады. Иә. Қараған судеке бір тұтат ішкізіп. Ана кезде мынау Әке. киім, аяқ киім деп Іштан бері. 20 мың, мыналарға аяқ киім, куртка деп 20 мың құрттым. Тамағын нетіп қойды. Нетіп қойды. Одан интернет, светтің өзіне 15 мың керек. Бұрын әлгі 5 мың деген керемет ақша еді ғой. Қазір 5 мың 500 Йо, теңге 32 сияқты. болып кеттің ба? Біз көп өлтірдік қой. Сен шыға бер, мен Төрт тепе миллион бармаймын. болды, жетеді деп отырған жоқпыз Қазір. ғой. Өзімізде бірталай жинауымыз керек. Қалай Ол айтамын? 4 миллионға бәрі салынса, тіпті жақсы. Қалған ұсақ түйектің өзің өз ақшаңа аласың, дұрыс па? Şey, әкел, ішіп болдың ба, әкел? Болды. Енді ақшаның артығы жоқ қой. Түк артығы. Апаң келіскеннен кейін ол 4 миллион туралы әңгімені айтпасын. Болды, Өзім 4 өзім миллион басқа мынандай адам екі бөлмелі де тұрсын да отырсын. Кетші. Крысный. Оған Не артық не знаю, что керек мен еді оған? Йо, бадалды. Шаралымда да жоқ дедім оған. Шаралда ол мына жақта бір үйлер болды. Ана 60-шы салған үйлер. Әсет Инженердің ағаның үйі. үйі қанша қалды, жаман. Әсеттің үйінің тура көшесінің басында сондай үй. Маған инженер анау Қарабұлақ кісі екен. Сол әйел жолықты. 2,5 точно берейін деді ана. Үй көрдім, төрт бөлмелі үй екен. Бірақ мына жағында бір кафе тұр екен іргесінде. Шулайтын. Иә. Соны ойладым мен. Мынаны алып алып, ана Чудың жанында қалай отырамыз? Ой, Чуда болмайды ғой, карантинде қайда Шу? Жоқ, енді кейін болады ғой, кейін шулайды ғой. Содан кейін мен және ол әбден біткен. Ескіріп, Иә, сол үшін арзанға береді ғой. Оның өзінде әйбат үйі бар екен сауған. Үлкен магазині бар екен. Йо, ана Френ бүкіл Маған ана қыртты. үй іздеп жүрмін дегенді айтқан енді ол. Түф деп. Тепе бармын. Бізді қыртты. Ой, ол өтеді ғой. Жерде. Оны ана Әсеттер жаратпады. Ой, мынау жаман. Мен саған қандай жақсы керек мынандай ақша. Сен 1 миллион қосып жібересің бе дедім. Басында ол кішкене мен кредит Болды алып ғой. қосайын деп ойланды. Содан бір 10 күннен кейін ой, мен қоса алмайды екенмін. Менің ана жақта ақшам бар екен ғой шықты. Оны тәтең айтты ғой. Тәтең Тәтең ремонттады. айтты ғой. Тезірек Алматыдан үй алайық, оларды қайтесің деді ғой. Тәтең ремонттады. Ол Алматыдан үй алып көркейіп жатса, жақсы ғой. Оған тағы бір жымсын отырғызып қойып осыны. Ей, ана сіңілісі отырғызады Ана деді. ана ұзын бұтты отырғызып қойса, Отыр, бүйтіп айтты. Бәріміз осы Алакөлде күйеуге шықтық. Сен сол Алматыда қал депті. Енді соған үй алып бер, Үшеуін отырғызып қойып, ана мияу соған бір тиын да бермейді, отырады. Ана кезде Досан билері ғой. Ой, Әсет, ол папам, мамамды жақындатайын деген жоқ. Ол Әсет ағаң айтады, ол әке шешесін бір жақындатайын деп отырған ол жоқ. Ана кезде мында келді, жақсы машинені мінді. Сол кезде папам мамасының түрін көріп тұр деген, тұрғысы келмейтін ана жақта. Соны мама, папа жүріңдерші, бірдеңе қыламыз, ақшаларыңды әкел. Кеттік деп ана күшті машинесіне отырғызып, алып кетпеді ма дейді. Ана мияуды қалай алып кетуді ойлап отыр осы жерде. Иә. Ол значит сол керек қылып тұрған жоқ ол. Ол не қылады? Ана мияуды қалай алып кету керек деп уайымдап отырды ана. Көшеден Сөйлесті ғой ана жерге барғанда. Мияу бірдеңе А, деді, осыны ана бүйтіп деді, қылады міне деді. Жоқ, сіз таксимен анау жерге келіңіз, мен ары қарай алып кетемін деп. Анау мияулады әйтеуір. Жоқ, мен бара алмаймын деді, мен бірдеңе деді. Жақсы. Ойбай, ертең онда анда бару керек, сағат Болады ғой алтыдан екен, деді, тұру керек деп әйтеуір. Соны айтамын, соны айтады, сонда. Ойнай. Сонда дедім, Қалай сен мына ойнайды? жаққа келгенде соларың үшін келе жатсың ғой дедім. Сен немене келдің сонда? Мына жаққа. Жоқ, мен айттым, соны Досан айтады да, ол папам, мамам деп өліп тұрған жоқ дейді. Ол ана соны уайымдап жүр аналар қалай алып Таң кетсем. таң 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 таң. Ой, уайымдап жүр. Ол ана жақсы өзін соларды ары бері қайда апарып жүр, оны көлге апарып жүр, оны не істеп жүр білмеймін. Оны ол жақта қойшы. Суббота сайын сіңлісіне моншағын жағып береді. Е, ана біреу қатын әйбет болды, ана біреу тіштеген қатын. Екі қыз бір ұлы бар, ана тауып алған. Бір батпақтай ұлы бар екен, тура. Бөш, әлгі не сияқты. Өзі ілініп тұрса да. Е, ана бір байына Ана тартқан. күйеуі же әйел, апасы мынандай ғой. Батпақтай боласың, Ой, ол көтере мейлі, алмайды. ол мейлі ғой. Просто әлгі Әсет ағаны, Ербол ағаны айтып қояды, өзі де сондай, оны айтуға болмайды ғой. Біз жеңіп кетеміз. Денсаулығың зор болсын. Әне шын екен. Денің сау болсын. Әне шын екен. Біреуді айтуға болмайды әне, өзінде де бар енді. Анаған жақсы келеді. Алды қалсаң кішкене қоя. Қолды біледі. Біледі бұлар. Әне түрі бар ғой, бәрібір де қыздың түрі бар. Мен үшеуін ұлға үйреніп алған ғой. Қыздың түрі басқа болады екен. Естіп отырмыз оны, естіп отырмыз. Ю, олар үш ақ бізде. 32. Аналар орысша сөйлейді ғой апа. Бәрі түсініп бірге күліп отырады аналармен. Олар үш ақ қаласаңшы, бізде қазір. Соңында 40 болып кетті. Ашана, Айсұлтан. 42 бізде. Ана екінші, Досан айтты ма сізге? Ана екінші мектептің қыздары. 500 Бір жерге толды. барып отырайық деген маған. Мега қанша Әлі емес, предмет? 1:30-да. 5 предмет. Иә. Да, асырам, я давай. 6 предмет бітті. Көрдім, көрдім, күшті екен деп. Бұны қабамай бұл. Папа, Дұрыс келеді ғой айтқан. деді, білмеймін. Бір сағат қарап бер де емізіп беремін. 5 предмет. Бұл бір сағат отыра береді, бұл қайтпайды. Иә. Кеше 3 сағат осы жерде. Жарым, бір сағат емес, 1,5 сағатқа точно шыдайды. Иә. Одан ары қарай шыдамаймын. Мен қазір бауырсақты пісіремін. Сосын обед ішесіздер, сосын шыға беремін. Соны Ой, әлде мынаны алып алмайсың. әлде ұйықтатпай Жоқ, тұрмын. мынаны бүйтіп қолтығыңа қыса берсіп алып алмайсың. Түк те алмадым. Ұйқысы келіп маза алған. Бүйтіп алып аласың, соны Ана. айтады, үйге Әлде барасың. ұйықтатпай тұрмын ғой, пап. Біраздан кішкене ұйықтайды өзі. Мазасы кетіп кетеді. Ага, не? Сілки алып қышып бір жер қышып. Бал алдым. Желкесімен Бали. Осы Қазан. желкеден Шашы жоқ. А, награда за Бұл шашқа қарамайды. Е, олар да гей. А, бізде гей. Шашқа қарамайды. Қышып алды, ішті босатып алды. Енді ұйқысы келіп жүрмейді. Енді. Ана кеше мұғалімдер отырыпты. Әлия апайы, Ашонайдың апайы бар, завуч бар. Сөйтсе завуч осы бірінші класстарға қайта-қайта қатыса береді екен сабаққа. Досанға да қатысты, мыналарға да қатысты. Енді ана дұрыс 15 балаға дұрыстап білім берсін дей ме екен, әйтеуір барады ғой. Ана Али апай да айтыпты, Али апайдың классында ең жақсы оқитын. А, не нақты, қысқа, нақты, қысқа жауап береді, болды деп. Ана біреу сол сөйтсе, бір мұғалім: «Үй, ана біреу қыз да жақсы ғой», – десе, қойшы, ол тұрып алады екен де, өтірік сықырта береді екен. А, қолын көтереді, соны жақсы оқитын сияқты көрінеді да, тыңдап тұрсаң, жауабы дұрыс емес, өтірік сықыртады дейді, өтірікті айта береді деген ғой енді. Ана Әлішер айтады. Ертең аяла сөйтсе қайтеді. Аяла. Ей, мынау. Мен мынауың өзі төмен қарап кетті ғой. Артын түсіріп қоясың ба, деген жоқ, солай қоясың. Бер оны. Ана Жарасты айтады, Жарас анаған қарағанда бостау, бос. Енді ол бірінші Мен бала. айтайын, Досан айтты, ол шешесін тапсын, анау маған тартқан десе, ана екіншісі пысық деп айтады. Содан кейін Досан айтты, ана Жарас білгенмен, біліп тұрғанмен сыртқа шығармайды. Әйтсе жақсы біледі деп пе? Біледі ғой, бірақ сыртқа шығармайды, жақсы оқимын деп мақтанбайды өзі әйтеуір. Ал анау білгенін бәрін тықырлатып айтып тастайды, болды. Енді әр бала әртүрлі ғой үйде. Енді ол әркімнің қабілеті бар. Ең көп. Ол адам өзі туған деген Ой, адам